Алматы облысында 14 жастағы жасөспірім ауыр жағдайда көз жұмды. Ал ата-анасы жедел жәрдеммен ауруханаға жеткізген Айболат Мұратханұлының қатты соққыдан тіпті ішегі жарылып кеткенін айтады. Әділдік іздеген отбасы ұлымыз ауылдағы әлімжеттіктің құрбаны болуы мүмкін деп отыр. Себебі марқұмның ұялы телефонынан өзінен үлкен балалардың ақша сұраған хабарламаларын тапқан. Аймен ауылында туып өскен Айболат Мұратханұлынан ата-анасы дәл бұлай айырылып қаламыз деп ойламаған. Биыл 9 сыныпта оқып жүрген бала сенбі күні түнде өзін жайсыз сезіне бастаған екен. Қайта-қайта құсып ішін ұстаған Айболатты қарату үшін бірден жедел жәрдем шақырған. Еңбекшіқазақ ауданының дәрігерлері тексеріп бірден облыстық ауруханаға жіберген. Ол жерде баланың ішкі ағзасының қатты зақымданғанын естіген. Іші деген ішектер жарылып кеткен, іріңдеп кеткен деп сөйтті сосын. Қазір жағдай жақсы осындай. Ішінде қаттылдар болған, ұйыған қан бар деді. Осыдан кейін баланың іш құрылысы кезек-кезек жұмыс істеуін тоқтатып, жүрегі де 3-4 мәрте соқпай қалды дейді. Отадан шыққан Айболат есін жия алмай сол күйі көз жұмған. Соққы тиді дегенді естіген жақындары бірден жан-жақтан өздері іздеуге кіріскен. Тексере келе жоғары сыныпта және оқуды бітіріп кеткен жігіттерден таяқ жеуі мүмкін деп отыр. Себебі марқұмның ұялы телефонынан ақша жинау туралы хабарламаларды байқаған. Қаладан келетіні бар, келмейтіні бар, содарға және ақша қойып отыру керек болған. Негізгі ақырындап жет жаға шыққанды және бүкіл балалардың өзін және қайтыс болған баланың группаларында бір шаттар бар. Арызды қабылдағанда бұлардың айтқаны бойынша бізде 106-шы баптың 2-ші бөлігі денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтіру. 2-ші бап, 194-ші бап вымогательство. Скрытие жасау үшін документтерді алуға барғанда 194 жоқ, тек 106 ғана қалған. 106 екінші бөлімнен үшінші бөлімге ауыстырылған. Айболаттың отбасы ұлдарының неден көз жұмғанын анықтау үшін сараптама жасатып жатыр. Енді бір айдың көлемінде келетін жауабын күтіп отырғандарын жеткізді. Полиция департаменті қазір бұл іске байланысты тергеудің басталғанын хабарлады. Тергеу барысында болған оқиғаның барлық мән-жайлары анықталып, тергеу әрекеттері жүргізіліп жатыр. Мәйітті тексеру хаттамасында баланың денесінде зорлық-зомбылықты өлім белгілері жоқ екендігі анықталды. Өлім себебін анықтау үшін қажетті сұрақтар қойылған, сот медициналық сараптама тағайындалды. Мінезі тұйық Айболат тірі кезінде намысшыл болатын дейді жақындары. Бұған дейін де жамбасы сынған жасырып, сырқат сыр бергенше білдірмей жүрген деп отыр. Соның әсерінен бір жыл үйден оқып жүріпті. Ай мен күннің аманында жалғыз ұлынан айырылған отбасы кінәлілер әділ жазасын алсын деп отыр. Ақ халаттылар жіберген қателік пе, әлде әлімжеттіктің құрбанына айналды ма, соны білу үшін соңына дейін баратындарын айтады. Бауыржан Жақсымбет, Думан Сүлейменов, Влад Шишко, Информбюро.